Ақтаулық зейнеткер Валентина Иванова осы уақытқа дейін өзінің сүйікті ісінен ешқашан қол үзген емес. Жасы 80-ге таяған әже кесте тоқып оны өз туған туыс жақындарына сыйға тартатын көрінеді. Денсаулық сақтау саласында қызмет етіп, кейіннен құрметпен зейнетке шыққан Валентина Иванова тіпті соғыс жылдарында да жасаған кей дүниелерін әлі күнге дейін көздің қарашығындай сақтап келеді екен. Конь в беге, представляете, какая красота. Вот он идет. Самое главное вот в этом, да, чтобы правильно поставить вот тени. Жүзге тарта қолөнер туындысының авторы Валентина Иванова осындай әрбір дүниені жасап шығару үшін бір айға жоқ уақытын жұмсайды. Әрдайым жаңашылдық қамтылып, ерекшелікті жаны сүйетін шебердің бұл салада да өзіндік қолтаңбасы бар. Қазір Валентина әжейдің пәтері құдды бір көрмеге айналған. Вот эту картину я вышивала 70 лет назад, когда мне было 10 лет. Мына суретті мен осыдан 70 жыл бұрын тіккен болатынмын. Мен ол кезде 10 жаста едім. Соғыс уақытында қалада осындай дүниелер сатылатын. Туындым өзіме қатты ұнайды. Зейнеткердің айтуынша, адам қартайған шағында осындай іспен шұғылданар болса, ойы сергіп, денсаулығы жақсарады. Бұрынғы дәрігер қазір зейнетақысының барлығын дерлік осы сүйікті ісіне жұмсауда. Вот план вышивки. Вот он такой. Мынау тігу жоспары, мен осыған қарап отырып тігемін. Жалпы бұл жұмыс оңай емес. Адамнан асқан жұдақаттылықты, шыдамдылықты талап етеді. Ал тігіп болған сәтте кеудеңді қуаныш кернейді. Ал туындының ойдағыдай шығуы көңіл күйге тікелей байланысты, дейді қария. Сондықтан Валентина әжей әрбір жасайтын дүниесіне барын салады. Көсір Айыпберген қызы, Дамир Берікұлы, Тамара Степанова, Саламат Бекбаев, 24 кезе, Ақтаудан.